Түгі қалмай өрт көрінген Алматы әкімдігінің ғимаратын қалпына келтіру жұмыстары басталды. Жаппай тәртіпсіздіктен кейін бүлінген ғимаратқа әкімдік өкілдері журналистерді бірінші рет кіргізіп отыр. Сонымен бірге нысанды сөндіруге барып, өздерінің көлігі өртенген төтенше жағдай қызметкерлері де сұхбат берді. Бұзақылық болып жатқанда оқ тиіп, тоналып, өртенген көліктерді күлге айналған Бақытжан Сағынтаевтың кабинетін әріптесім Өмір Серікбекұлы көріп қайтқан еді. Бүгіннен бастап қалалық әкімдік ғимаратының беті мынадай жасыл палаткамен жабылды. Арғы бетінде құрылысшылар қызу жұмыс істеп жатыр. Ғимараттың іші шаң-тозаң, бұрынғы тап-таза әкімдік жоқ. Бұл Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаевтың кабинеті. Маңызды мәселелер талқыланатын келелі кездесулерге дәл осы жерден өтіп кіріп келетін. Қала өміріне қатысты басқосулар өтетін орынның да тас-талқаны шыққан. Әкімдік мамандарының сөзінше ғимаратты қалпына келтіру үшін 6 ай уақыт қажет екен. 20 мердігер компания жұмылдырылыпты. Тіпті арнайы альпинистер де шақыртылған. Құрылыс жұмыстарына қаражат жергілікті бюджеттен бөлінеді. Алматы әкімдігі ұйымдастыратын ресми іс-шаралардың басым бөлігі дәл осы залда өткізілетін. Түрлі марапаттау рәсімдері ынтымақтастық туралы келісім шарттарға да осы жерде қол қойылатын. Жаппай тәртіпсіздік кезінде бұзақылар бұл жерді өртеп жіберді. Осы күні орындықтардың қаңқасы ғана қалған. Бұл жерден де әлі күнге дейін ыстың иісі шығып тұр. Бүлік кезінде қаланың әр жерінде өртенген, тоналған, тіпті оқ тиіп тесілген көліктер көкжиектегі автотұраққа әкелініпті. Негізі основной Төле бидің бойымен Назарбаева көшесін жақта. Площадьтың өзінен 32 машина шықты. Автотұрақ қызметкерінің сөзінше жаппай тәртіпсіздік кезінде бүлінген 140 автокөлік осында жеткізілген. Оның 48-і атылған болса, 47-сі өртенген, ал қалғаны тоналған автокөліктер екен. Тоналып, бірақ ақау жоқ машиналар құзырлы орган тексермейінше осында тұрады. Ланкестерден тәртіп сақшылары мен қарапайым халықтан бөлек төтеншеліктерде қатты зардап шекті. Төтенше жағдай қызметкерлері жаппай тәртіпсіздік кезінде өздеріне жоспарлы түрде шабуыл жасалғанын айтады. Белгісіз біреулер оларға тас лақтырып, көліктерін тартып алған, артынша оны өртеп жіберіпті. Бүлінген техникалардың көп бөлігі қайта қалпына келтіруге жарамайды. Ланкестер 5 техникамызды өртеп жіберді. 13 бірлік техниканы бүлдірген бұл сан әлі де өзгеруі мүмкін. Өйткені көліктер әлі әкелініп жатыр. Бұзақылар өрт сөндіруге кедергі келтіріп, біздің мамандардың өзін соққыға жықты. Қазір полицейлер қаланы ланкестерден тазартып жатыр. Бүлінген ғимараттарды қайта қалпына келтіру жұмыстары да басталып кеткен. Алматыдағы сауда орындары мен қоғамдық көліктер де біртіндеп қызмет көрсетіп жатыр. Өмір Серікбекұлы, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информбюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информбюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.